Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін 4-ші сынып жаратылыстану пәні. 4-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы – ғарышта не бар? Кітабымыздың 56-57 бетін, дәптеріміздің 46-47 бетін ашайық. Балалар, бүгінгі сабақта галактика туралы білетін боламыз. Ендеше, бейне баянға назар аударыңыздар. Балалар, бейнебаяннан не көрдіңіздер? Дұрыс айтасыңдар, жұлдыздарды. Аспанды түнде бақылап көрдіңдер ме? Жарайсыңдар, аспандағы ақ көмісті жолақты байқадыңдар ма? Иә, ол ақ көмісті жолақ құс жолы деп аталады. Ол неліктен құс жолы деп аталады? Жерден қараған бақылаушыға жеке-жеке жұлдыздар көп болғандықтан жол сияқты көрінеді. Сондықтан құс жолы деп аталған екен. Балалар, мына жұмбақты шешіп көрейікші. Қараңғыда жымыңдайды, жанады. Жарық түссе бірден сөніп қалады. Ол не? Дұрыс айтасыңдар, жұлдыз, жерден өте алыс орналасқан, орасан зор шарлар, еңірлері күннен бірнеше есе үлкен, мөлшер жермен қарайлас шағындары да бар, жұлдыздар саны әлденеше миллиардтан асып кеткен. Ендеше балалар, сабаққа байланысты деректі материалды тыңдап көрейік. Ғаламды галактикалар құрайды, олар орасан зор өлшемді жұлдыздар жүйесі. Ғаламның галактикалары эллипстік, спираль және бұрыс пішінді галактикалар болып ажыратылады. Галактикалардың барлығы қозғалыс үстінде дамиды, өзгереді, өшеді, пайда болады. Біздің галактикамыз спираль тәрізді галактикаларға жатады. Құрамына 100 миллиардтан астам жұлдыз, магнит өрісі, ғарыш сәулелері, сәулелену, жұлдыз аралық заттар кіреді. Галактика ортасы дөңес, диск тәріздес болады. Бұл дөңес ядро деп аталады. Галактика басқа галактикалар сияқты ғарыш кеңістігінде айнала қозғалады. Оның ядросын айнала қозғалған тармақтар спиральді от шашуды еске түреді. Күн жүйесі осы тармақтардың бірінде орналасады. Біздің галактиканың ені 100 мың жарық жылын, ал диск қалыңдығы 3 мың жарық жылын құрайды екен. Күн Орион тармағында орналасқан. Күн жүйесінде галактиканы бір рет айналып өту үшін 225-250 миллион жыл қажет екен. Біздің галактика құс жолы деп аталады. Олай болса, балалар, назарларыңызды бейнероликке аударайық. Күн жерден 100 есе үлкен және салмағы 333 мың есе ауыр.
Күннің үлкен салмағы, ғаламшарлар мен күн жүйесінің басқа денелерін айналасындағы орбита бойымен ұстап тұратын қатты гравитациялық тартылысты тудырады. Күн жылу мен жарық ретінде орасан зор энергия шығарады. Күннен шыққан жарық бүкіл күн жүйесіндегі денелерді, мысалы, айды шағылыстыру арқылы бізге көрінетіндей етеді. Күн бізден 150 миллион километр қашықтықта орналасса да, оның энергиясы жердегі тіршілікті сақтап тұрады. Күн күн жүйесінің ортасында орналасқан. Жүйенің басқа денелері осыған қоса ғаламшарлар, серіктер, кометалар, астероидтар барлығы күнді айналады. Олардың көпшілігіне бір рет айналып шығуына ұзақ уақыт керек. Күн жүйесіндегі денелер арасындағы арақашықтық өте үлкен. Әдетте миллиондаған километрге жетеді. Барлық күн жүйесіндегі денелер салмағының 99% күнге тиесілі. Бұл оны айнала қозғалатын ғаламшарлар, серіктермен қоса салыстырмалы түрде күннің салмағы жайлы түсінік береді. Марс пен Юпитер орбиталарының арасында астероидтардың белдеуі орналасқан. Астероидтар біздің күн жүйемізде орналасқан кішкентай ғаламшарларға ұқсас тасты денелер. Олардың пішіндерінде айырмашылықтар айтарлықтай. Мысалы, мына астероидтың диаметрі 50 километр, бірақ үлкен астероидтың диаметрі 1000 километрден астам. Күн бізге жақын орналасқан 70% сутектен, 28% гелийден және 2% басқа элементтерден тұратын жұлдыз. Ол күн жүйесінің орталық және ең үлкен денесі. Жерге түсетін энергияның негізгі көзі болып табылады. Күн күн жүйесінің салмағының 99,9% құрайды. Меркурий күнге ең жақын орналасқан кіші ғаламшар. Жермен салыстырғанда оның атмосфера қабаты болмайды, ал оның беткі беті айға ұқсас. Шолпан күннен кейінгі екінші орналасқан ғаламшар. Оның салмағы мен тығыздығы жерге ұқсас. Орбита бойымен қозғалуда ол ең баяу айналады. Ол 243 күнде бір рет айналады. Сонымен қатар, күн жүйесіндегі басқа ғаламшарларға уран секілді кері бағытта айналады. Шолпанда бір күннің ұзақтығы 117 жердегі тәулікке тең. Бұл ғаламшар жерге ең жақын орналасқан ғаламшар. Жер күннен кейінгі үшінші орналасқан ғаламшар. Ай оның табиғи серігі. Марс көптеген фантастикалық кітаптар мен фильмдерден белгілі. Беті кратерлер мен үлкен алқаптардан тұратын қызыл ғаламшар. Оның Фобос үрей мағынасын білдіретін және Демос қорқыныш мағынасын білдіретін екі серігі бар. Астероид деп аталатын көптеген шағын денелер, кіші ғаламшарлар Марс пен Юпитердің арасында орбита бойымен айналады. Олардың ішіндегі ең үлкені Церера, диаметрі 950 километр. Юпитер алып ғаламшар деп аталады. Себебі оның салмағы жүйедегі барлық ғаламшарлардан 2 есе үлкен. Юпитер басқа ғаламшарларға қарағанда өз білігінен жылдам айналады. Ал күнді айналуға 200 жыл кетеді. Юпитердің бірнеше ондаған серіктері бар. Сатурн көлемі бойынша екінші ғаламшар. Сақиналар бар, әртүрлі пішіндегі мұз түйіршіктерінен тұратын ғаламшар. Біздің аспандағы әдемі денелердің бірі Сатурнның 30 мұзды айы бар деп болжанады. Олардың ішіндегі үлкені Титан. Уран күнді әр 84 жылда бір рет айналады. Шолпан секілді өз білігінде сағат тіліне қарсы бағытта жоғары жылдамдықпен айналады. Оның 21 серігі бар. Ол Сатурн секілді сақиналы жүйесі бар және үлкен ғаламшарлар қатарына жатады. Нептун тағы бір үлкен ғаламшар болып табылады. Оны жерден телескопсыз көре алмайсыз. Оның 12 серігі бар және оның бірі Тритон күн жүйесіндегі алып серіктердің бірі болып табылады. Күннің айналасын Нептун мен Плутонның орбитасынан ары миллион кометалар айналады. Олардың эллиптикалық жазық орбиталары әдетте ғаламшарлардың орбиталарына қатысты қатты еңкіш болып келеді.
Күнге жақындаған кезде күн сәулесінің әсерінен кометаларда газды құйрықтары пайда болады да күнге қарама қарсы бағытталады. Балалар, жаратылыстану жұмыс дәптерінің 46-шы бетіндегі берілген ұғымдарға анықтама берейікші. Неден құралады сұрағы сендерге көмектеседі. Ғалам, галактика, күн жүйесі, ғаламшар, жер ғаламшарлары. Дәптерімізге жазып алайық. Балалар, сендер берілген ұғымдарға қандай анықтама бердіңдер? Өздеріңізді тексеріп көріңіздер. Ендеше оқушылар, сен білесің бе айдармен таныс болыңыздар. Күн жүйесі галактиканы айнала қозғалады. Толық айналу үшін 225-250 миллион жыл қажет екен. Бұл уақыт ғарыш жылы деп аталады. Күн жүйесінің жылдамдығы 200-220 километр секунд болады. Олай болса балалар, үйге берілген тапсырманы жазып алыңыздар. Жаратылыстану кітабы 56-57 бет. Біздің галактикамыздың моделін жасаңыздар. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!